Сәлем, достар! Бүгін распаковка. Осындай спортивка, қыз баласына да, ұл баласына да келе беретін, қоңыр түсті. Маған Пиндуодуо сайтында 3150 теңгеге алдым. Карго 1385 теңге болды, яғни барлық мен жұмсаған ақша 4570 теңгеге шықты. 130 размері заказ бердім. Качествосы жақсы екен. Вот, қыста және күздің, көктемнің суық мезгілінде киюге арналған, әдемі. 130 размер 4 жасар балаға дұрыс келді. Менің балам 4-те, соны ровно келді. Осылай әдемі екен, тура суреттегідей. Вот, мен балама кигізіп көрсеттім. 1-ден 10-ға дейінгі балда 10 деген балл берем.